Нағашы барып, нар мінген. Бекет ата жоқ жітіктеу, жарлы жақыбайлау шаңырақта туып өскен. Бірақ кедейлік ер жігітке кемшілік емес, өнер мен ақылға кенделік кемшілік дегендей, жоқ жұқаналау отбасы болса да, бұларды тіршілікте ешкім бетіне мін қылып басып, кемсіте қоймаған сияқты. Әкесі Мырзағұл Жаналыұлы мен анасы Жәния кейбір деректерде Жаңыл деп те жазылады. Алдаберген, Алдоңғар, Меңдіғұл, Бекет атты төрт ұл мен Әпуаш, Ақмаңдай деген екі қыз тәрбиелеп өсірген. Ауыл аймаққа қадірлі, абыройлы адамдар болған. Атасы Жаналының айрықша назары түсіп, кішкентай күнінде-ақ құрыместігін байқап, болжай білгенінің қадағалауға алып, қамқорлай білгенінің арқасында бала Бекет ауыл молдасынан хат танып, діни білімге құштар, ізденімпаз, зерек те зерделі, алғыр да ақылды болып өседі. Нағашысы Назарқожа басында батпанда бақ қонған адам екен. Алдыңғы ағалары Алдаберген мен Алдоңғар бірер жыл Назарқожаның тәрбиесінде болып тәлімін алған. Кіші ағасы Меңдіғұлды әкесі Назарқожаға басы бүтін бала қылып бергендей болады. Ол кезде Бекет әлі жарық дүниенің жамалын көре қоймаған екен. 15 жылдай уақыт ішінде ол үйге әбден сіңісіп кеткендей болған Меңдіғұл орала қоймайды. Ер жетіп есейген соң Бекет ағасы Меңдіғұлды іздеп, атасының ақ батасын алып, аманатын арқалап алыс жолға шығады. Арада біраз уақыт өткен соң, арып ашып Назарқожаның үйіне келсе, нағашысының ауылында еркек кіндіктіден ешкім жоқ екен. Елішінің қашты қуды барымта сырымтасы мен жорық қаттанып кеткендерді жолдан қуып жеткен Бекет нағашысымен дидарласып, мауқын басқан соң ағасының азғана жасақпен алға озып кеткенін естіп біледі. Маңғыстаудан кеткен мал мен жесір қан төгіссіз қайтарылады. Бұл жолы бұрынғыдай шығында сойқан соғыста болмайды. Ағамды аман есен келеді екен деп сәбегелік айтады ол сәлем сауқаттан соң. Жақсы сөз жармырыс, жиенінің сөзі жүрегін жібітіп, риза боп қалған Назар Қожабай нағашы айтар ақ тілек атаулын аямайды. Айтқандай, арада аз уақыт өткен соң ұзаққа созылған ұрыс шайқас түгілі ешқандай егес даусыз, келісім арқылы кейін қайтарылған мал жанды алдарына салып, ағасы Меңдіғұлдар да аман сау жетеді. Бәтерістің басына жақсы келер қасына дегендей, бұл бір жағы нағашысының ауылына алғаш рет келіп тұрған ақ ниетті Бекет жиеннің ақ жолтай қадамынан болса керек. Көңіл қуантар көрегендігі үшін нағашысы Бекетке нар мінгізеді. Рахат қос бармақ. Оқыған Қуат Ахметжанов.